150-ге тарта ұстаздар еңбек етіп, білімді, жан-жақты ғылым мен техникада, өнерде, спортта, шығармашылық жұмыс жасай алатын баланы тәрбиелеуде. Қазіргі таңда орталығымызда 36 түрлі үйірмеден 4000-ға жуық балалар білім алуда. Әр үйірме балаларға жол ашатын алтын көпір. Мұнда олардың қабілеті ашылып, арманға қанат байлайды. Құттықтау сөз Астана қаласы әкімдігінің техникалық және көркем шығармашылық орталығы директоры Қанағат Маратұлына беріледі. Армысыздар, құрметті ата-аналар, армысыздар, құрметті оқушылар, армысыздар, құрметті біздің қонақтарымыз. Бүгін біздің техникалық және көркем шығармашылық орталығының ұйымдастырып отырған ашық есік күніне қош келдіңіздер деп айтамыз. Негізгі бүгінгі іс-шараның мақсаты сіздерге жалпы орталықтың тыныс-тіршілігімен таныстыру, қандай мүмкіндігі бар, балаларыңызды қандай үйірмеге қатыстыруларыңызға болады екен, соның тәртібі, басқа да осы мәселеге байланысты сұрақтарыңызға жауап беру болып есептеледі. Келгендеріңізге қуаныштымыз, рахмет. Енді жаңа іс-шарамыз басталмай жатып, жалпы осы қыркүйек айынан бастап біздің орталықтың табалдырығын аттаған балалардың қандай жетістікке жеткенін жаңа көріп жатырсыздар. Ол кісілер, ол оқушыларды тәрбиелеп жатқан, өнерге үйретіп жатқан Астана қаласының білікті өнер иелері, мамандары, мықты ұстаздар. Сондықтан да құрметті ата-аналар, жалпы бала біздің болашағымыз ғой. Сондықтан да осы балалардың жан-жақты дамыған, өнерлі, білімді болып өсуі, ол осы сіздер ата-аналарға байланысты. Сондықтан да ата-аналармен қоян қолтық жұмыс істеу, сіздермен бірігіп жұмыс істеу біздің негізгі мақсатымыз болып табылады. Сіздерге тілейтініміз осы әкеліп жүрген, осы тәрбиелеп жүрген балаларыңыз еліміздің үлкен азаматы болсын дейміз. Сіздерге серік болсын, мемлекетімізді биік шыңдарға шығаратын жақсы азаматтар болып өссін деп тілеймін. Қош келдіңіздер. Рахмет. Ал келесі ең қызықты сәт. Саусақтарынан бал тамған шебер қыздарымыз қолдары өнерге толы, инемен жіпті сөйлетсе, өнердің гүлі атанған сұлу қазақтың аруларын қарсы алыңыздар.